Алматы облысында 2023 жылға бөлінген аңсаған сәби квотасы 100% игеріліп бітті. Денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Лейла Серікбаеваның айтуынша, бұл өңірдегі 523 отбасыға осы бағдарлама игілігін көру мүмкіндігі берілген. Президент пәрмені сәби даңсап жүргендер талай отбасыға үміт сыйлағаны анық. Мәселен, 2022-2023 жылдары 19 мыңнан аса елге эко жасалыпты. Олардың 7 мыңнан астамы жүкті болған. Айта кетейік, эко орталықтарына қаржы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі арқылы төленеді. Бүгінде елімізде 15 мың ерлі зайыпты бедеулік диагнозымен есепте тұр. Демек, Қазақстандағы әр 6-шы жұп бала сүйуді аңсайды. Бұл үлкен қасірет. Үкімет бұл отбасыларға үміт сыйлау үшін аңсаған сәби бағдарламасы арқылы қолдау көрсетуде. Елімізде осы бағдарлама іске қосылғалы 5 мың бала дүниеге келіпті. Квотаны алу мен тіркелу жолын облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Лейла Пернебайқызы түсіндіріп берді. Аңсаған сәби бағдарламасы бойынша квота дейміз ғой, квотаны алу үшін біріншіден пациенткамыз, біздің әйелдеріміз бедеулікпен, олар бірінші медициналық ұйымға тіркеу орны бойынша барып, сол жерде бедеулік деген диагнозбен учетқа тұру керек. Сол жерден толық барлық клиника лабораторлық зерттеуден өтіп, анықталған жағдайда уже сосын эко-центрлардан протоколды алып, бізге келеді, и сол жерде медициналық ұйымдарда, сол жерде тізім бойынша очередьте тұрады. Дәрігерлердің сөзінше сәттілік көрсеткіші де жаман емес, әр екінші әйелдің құрсағына сәби бітуде дейді. Дегенмен, тегін эко жасату мүмкіндігі екі жағдайда ғана берілетінін құлағдар ете кетейік. Еркектік фактор әсер еткенде және әйелде жатыр түтікшесі болмаған жағдайда ғана квотаны алуға мүмкіндік бар. Көбінесе қазір бедеулікке әкеліп соқтыратын түтіктік фактор, трубный фактор дейді. Әйелдерде түтікше өтпейді, сондықтан түтік өтпегеннен кейін ұрықтандыру болмайды. Сол себепті екіншісі ерлер факторы. Ер адамдардың қазіргі ұрығына байланысты, ұрығының төмен болуына байланысты, немесе жылжымалы процент төмен, содан байланысты ерлердің факторы тоже жоғары. Арғарай тағы да эндокриндік фактор, овуляция болмайтын, әртүрлі фактор бар, но ең жиі кездесетін осы екеуі. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, бүгінде эко арқылы 2500 жүкті әйел бала тууды күтуде. Экстракорпоралды ұрықтандыру еліміздегі 19 клиникада жүргізіледі. Оның жетеуі Алматы қаласында. Алматы облысында отбасылар осы клиникалар көмегімен балалы болуға тырысып жатыр. Біз бүкіл 523 бағдарламаны алып, мысалы, биыл 23 жылы оны медициналық ұйымдарға бөлеміз, распределение дейміз, да, бөліп, барлық медициналық ұйымдарда әйелдер мен ер адамдардың санына байланысты ол бағдарламалар бөлінеді. Бөлінген кейін сол бағдарлама бойынша уже әйелдер тізімде тұрып, квотаны алуға мүмкіндік болады. Аңсаған сәби бағдарламасы жүзеге асырыла бастағалы бері мәміс есебінен 20 мыңға жуға елге экстракорпоралды ұрықтандыру жүргізілген. 2022-2023 жыл аралығында 4 мыңнан аса отбасыда 5 мың нәресте дүниеге келіпті. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.